Ал оңтүстік Қазақстан облысы Сарағаш ауданында бір емес бірнеше елді мекеннің тұрғындары электр жарығына екі есе төлем жасауға мәжбүр. Дәлірек айтқанда жарықтың 100 киловатт үшін 3000 теңге төлейміз деп ашынып отыр жұрт. Ой, мынша столбы, мынша қаражат кетеді. Так что өзінің қалтасына шеде қалмайтын болғаннан кейін ешкім оны қызықпайды. Турдалы ескеріп, Бозай ауылында ес білгеннен тұрады. Айтуынша елді мекенде жарық мәселесі тәуелсіздік алған жылдардан көтеріле бастаған. Меншік иесі жоқ, жарық жиі сөнеді. Ал ауылда электрик те жоқ. Жарық сөнгенде маман жалдауға тура келеді. Сондай-ақ төлем ақысын жинайтын жанға ортадан қаржы жинап, қалтадан жалақы төлейді. Енді 45-50 болмағанда светсіз отырған қиын ғой. Балашағамыз оқиды, басқа қалады, қараңғы тамда сабақ дайын дей алмайды мысалы үшін. Енді өркендеп жатқан жерімізге басқа соты бисвияз бар, телефон бар, басқа бар, теледидар бар еді, көргісі келеді. Осында өркендеп жатқан неден қалғысы келмейді балдарымыздың мысалы үшін. Соған ләз жоқ, әйтеуір шырылдап неғып басқаға жетпесе де осы электр энергиясынан неғып жатқан жағдайымыз бар енді. Бозай ауылында 300-ден аса үй бар, 2,5 мың халық тұрады. Шекара маңында қоныстанған ауыл кезінде Ташкентке қарап, жарық Өзбекстаннан жеткізілген. Ода қыдырағаннан бері энергияны отандық монополистер арқылы ала бастаған. Алайда электр энергиясын тарату осы уақытқа дейін нақты бір компанияның меншігіне өткізілмеген. Сондықтан болар, ауылға жарық екі еседен де қымбат бағамен жеткізіледі. Сол мынау Бекбота деген көрші ауыл бар, менде 20 км главный подстанция сол жерде. Содан бері қарап келе жатқан ток жерге кете ма, ауаға кете ма, ол независимо. Біз шөтікте көрсеткен нәрсеге 23 теңге, 25 теңге керек болса 30 теңгеге де шығып кетеді. Жарықтың жырын жырлап, бозайлықтардың бармаған жері жоқ, әзірге оң нәтиже жоқ. Ал ақжағалылар мәселенің алдағы уақытта реттелетінін айтады. 2012 жылы 7 миллион теңге бөлінген. Қазіргі ақырғы сессияда, аудандық мәслихат сессиясында 22 миллион теңге бөлініп, 2015-те ота қолға алынады. Сарағаштың Шалғай ауылдарын билік уысынан шығарып алған ба, әйтеуір ақша төлеген жанға түбіртек берілмейді екен. Бағаналар да әбден ескірген. Олар сонау өткен ғасырдың 70-ші жылдары тұрғызылған. Электр бағаналары шіріп құлайтын болса, бозайлықтар тағы да қалтасынан қағылмақ. Дәл осындай жағдай Сарағаштың Жамбыл ауыл округіндегі елді мекендерде кездеседі. Тұрғындар жарық мәселесі келер жылда шешілмейтін болса, президент әкімшілігіне баруға ниеттеніп отыр. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро 31-ші арна, оңтүстік Қазақстан облысы.